Түркістан облысы, Келес ауданы, Ақтөбе ауылдық округі, Нұрбала 2021 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі негізгі орта білім беретін мектептің 4 Б сынып оқушысы Есен Маржан Нұрболатқызы Мұқағали Мақатаев. Сәби болғым келеді. Құста болғым келмейді, қанатым бар, қанатым бар күмістен жаратылған. Сәби болғым келеді, сәби болғым, мына өмірден хабарсыз жаңа туған. Отта болғым келмейді, жылуым бар, жылуым бар, керек пе, жылыныңдар. Әлди болғым келеді, әлди болғым, күн сәулесі ойнақтап тұлымында отыратын анасы құлыным деп, қанаттанып өмірге ұшарым да, кесілмеген бәрібір тұсауымда. Сәби болғым келеді, сәби болғым, сәбиі жоқ ананың құшағында, тар бесігі кең жаһан тарылмаған, біреуге бар, біреуге табылмаған. Сәби болғым келеді, сәби болғым, ана сүті аузынан арылмаған.